Дүние жүзіндегі ең әйгілі велоспортшы америкалық Лэнс Армстронг допинг үшін Тур де Франс-та ұтқан 7-1 жүлдесінен айырылады. Сонымен қатар ақштың антидопингтік агенттігі оны бұдан былай кәсіби түрде велобайгемен айналысу құқығынан айырмақ. Осыдан 2 жыл бұрын Құрама Штаттарында Армстронгқа қарсы тыйым салынған препараттарды пайдаланған үшін қылмыстық іс қозғалған болатын. Ол кездегі жаза командасындағы велосипедші серіктесінің сөзі бойынша тағылды. Дегенмен бұл іс кейіннен жабылған.